Солтүстік және батыс аймақтардағы фермерлердің мал экспорттауға құқы жоқ. Былтыр қаңтар айында Қарағанды облысында тіркелген ауылдан 9 облыс әл зардап шегіп отыр. Яғни дүниежүзілік жануарлар денсаулығы ұйымы мал экспортын шектеп тастады. Ал биылғы наурыз айында шығыс және оңтүстіктегі 5 облысқа мұндай құқық қайта берілді. Дегенмен халықаралық ұйымның тыйымы мал шаруашылығына ауыр соққы болып тұр. Бүгін өткен үкімет отырысында премьер-министр Әлихан Смайылов ауыл шаруашылығы министрлігі сынға алды. Сондай ақ дүниежүзілік жануарлар денсаулығы ұйымының желісі бойынша Қазақстан ұзақ уақыт бойы аусылдан таза мәртебесін ала алмай жүргенін атап өткім келеді. Бұл жұмысты биылғы мамыр айында аяқтау жоспарланған болатын, бірақ ол уақытылы жүргізілмеді. Бұл отандық мал шаруашылығы өнімдерін жеткізу географиясын кеңейтуге, оны өндіруді ынталандыруға мүмкіндік бермейді. Яғни бұл ветеринариялық қызметінің әлсіз жұмысының дәлелі екенін атап өткім келеді. Негізі өзіміздің жоспарымыз бойынша екінші рет біз ескертулердің бәрін жойылғаннан кейін 2024 жылы осы өңірлерге мәртебені алу үшін қайтадан құжаттаманы тапсыратын боламыз. Біз негізі мынау оңтүстік шығыс облыстарына негізі мәртебе расталғанын ескере отырып, сол облыстардан регионализация жасап, малды экспортты жаңа Қытай Халық Республикасы, Ресей Федерациясының мүмкіншілігін экспорттауға ашуды қазір жұмыстарда атқарып жатыр.